Алматы облысының Еңбек ауылы маңында күре жолда су жүріп кетті. Бұл Алматы өскемен тасжолының 393-395 шақырымы. Қазір республикалық маңыздағы автомагистралда көлік қатынасы тоқтап, екі аралықта 4 жүк көлігі қалып қойған. Жүргізушілермен байланыс бар, бірақ көліктерді алып шығу қиындыққа соғып тұр. Қазір жүргізушілер жолда Лепсі, Матай, Көлбай арқылы айналып өтуге мәжбүр. Ал қираған жол бөлігі жөнделіп жатыр. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Оқиға орында жедел штаб құрылып, полиция қызметкерлері бекеттер орнатып, көліктер айналма жолмен жүргізілуде. Жауының қатты болғаны сонша, Ақсу ауданынан бөлек Кербұлақ ауданы Қоғалы ауылында сел жүрген. Панфилов, Жандосов және Тобаяқов көшесімен аққан су бірнеше үйдің ауласына жайылды дейді жергілікті әкімдік өкілдері. Байғаз ауылында да өзен тасып, елді мекендегі үш аулаға су кірген.